Бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз ақ бақытты боп жүргенің, бақыттың да басқасын да білмеуің, бақытсыз ақ ойнап күлгенің. Бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз ақ бақытты боп жүргенің, бақыттың да басқасын да білмеуің, бақытсыз ақ ойнап күлгенің. Бүгін менің туған күнім, ой пәләй, мына адамдар неге жатыр тойламай. Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәңірдің бір жарытпая қойған ай. Талғар жоғары медициналық колледжінің 108 М9 топ студенттері ұйымдастырып отырған Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығын жастар бойына дарыту үшін, жас ақындардың дарындарын ашу үшін ұйымдастырып отырған қалам сынағы атты әдеби сайысымызды бастаймыз. Мен таныса кетсек, Диханбаева Назира Тоқтарханқызы. Бүгінгі ойын шартын түсіндіре өтейік. Сайысқа екі топ қатысады. Әрбір топтан үш адамнан құралады. Бірінші сайыс өлеңді жатқа айту. Әр топтан бір қатысушы шығып, Мұқағали Мақатаевтың өлеңін оқиды. Бұл сайысқа әділ қазылар алқасы бірден 10 балға дейін бағалайды. Екінші сайыс сұрақ-жауап. Әр топқа 5 сұрақтан қойылады. Егер бір топ жауап бере алмаса, екінші топқа жауап беруіне болады. Әрбір сұраққа 2 пайдан қойылады. Үшінші сайыс. Топ мүшелерінің біріне үйге берілген эссе болатын. Яғни Мұқағали Мақатаев туралы эссе жазып келу. Бұл сайысқа 5 пай беріледі. Келесі 4-ші сайыс. Қатысушылардың ақындық өнерін алады. Мұқағали Мақатаевқа арнау шығарулары керек. Ең жоғары балл 10 пай. Ал енді бүгінгі сайысқа қатысушылармен таныс болайық. Мен бірінші топ мүшесі Бесен Сая. Мен бірінші топ мүшесі Джамбыл Сабина. Мен бірінші топ мүшесі Анабек қызы Назира. Екінші топ мүшесі Мақсет Күлдана. Екінші топ мүшесі Темірхан Еркежан. Екінші топ мүшесі Тоқтас Нахмет. Бірінші сайыс өлеңді жатқа айту. Бақыт деген не өзі? Деп бастады топталасты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан арасты. Бір айтады, бақыт деген байлық байлық емес пе? Керегінше киіп жүрсең, бақыттысың емес пе? Бір айтады, жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан гөрі жүрсең керек, соның өзі жақсат қой. Емханада өкінішті, нақұр бір сырқаттың беті күшті. Жүрегім көтеріліс жасап жатыр, біз бақ болып кеудемді бекіністі. Өкінішті, ол жүрек менің алтын қазығым ау, қайтейін қажетің ау, қақтаған бауырдың назымын ау. Не істемекпін, жанымай саған шипа істемекпін, жаралғанда бүтінем үш бөлекпін, жүрегім Африка, бауырым Кипр, миымыз Мұхиттай, не істемекпін, жанымай не істемекпін. Екінші сайыс сұрақ жауап. Бірінші топқа бірінші сұрақ. Мұқағали нешінші жылы дүниеге келді? 1931 жылы. Екінші сұрақ, Мұқағалидің туған жері? Райымбек ауданы Қарасаз ауылында дүниеге келді. Үшінші сұрақ, Мұқағали қандай тілдерді білді? Орыс, неміс, қазақ. Төртінші сұрақ, нешінші жылы орыс тілінен сабақ берді? 1954 жылы. Да. Мұқағали Мақатаевтың әжесінің аты кім? Машын. Екінші топқа бірінші сұрақ, әкесі нешінші жылы соғысқа кетті? 1945 жылы соғысқа кеттіңіз ба? Екінші сұрақ, неше жасында жетім қалды? 9 жасында ма, 10 жасында? 9-10 жасында, иә. Үшінші сұрақ. Мұқағали Мақатаевтың анасының аты кім? Нағима. Төртінші сұрақ. Мұқағалидің қай қызы 10 жасында өмірден озды? Майгүл өтінеден өтті емес пе? Соңғы сұрақ. Мұқағали балаларға нелер жазды? Мұқағали Мақатаев балаларға арналған өлеңдер жазды. Үшінші сайыс. Эссе. Менің ойымша ғажайып ақындардың бірі Мұқағали Мақатаев. Ол кішкентай бала кезінен бастап қаншама қиыншылықтар көрсе де, мойымай өлең жырға әуес болған. Алғашқы өлеңдерін 10-12 жасынан бастап жаза бастаған. Мұқағали атамыз көптеген тақырыптарға қалам серпіген ақиқ ақындардың біріне айналды. Бұл ақынның ғұмырлы поэзиясы бүгінгі таңда барша жұрттың жүрегінен берік орын алып, қуанышы мен қайғысын бөлісетін айнымас жан серігіне айналды. Мұқағали Сүлейменұлы Мақатаев, шынайы поэзия өкілі, ғажайып ақындардың бірі, ақиқ ақын.
Мухагали Макатаев, қазіргі Алматы облысы, Райымбек аудандығы Қарасаз ауылында 1931 жылы 9 ақпанда дүниеге келген. Балалық шағы соғыспен тұспа-тұс келген Мухагали өлеңді 10-11 жасынан бастап жаза бастайды. Алғашқы өлеңдері аудандық газетте жарық көрген Мухагали шығармалары 1960-1970 жылдары үздіксіз басылады. Бұл жылдарды ақынның қазақ поэзиясының биік шыңына көтерілген уақыты деп санауға болады. Ауыл орта мектебінің 1980 жылы бітіріп, өз ауылында комсомол кеңес қызметтерінде болған. Кейін аудандық газетте әдеби қызметкер, Қазақ радиосына диктор болған. Қазақ әдебиеті газетінде Жұлдыз журналында поэзия бөлім басқарған. Төртінші, соңғы сайыс Мұқағали Мұқатаевқа арнау. Мұқағалиға арнау. Жырыңызға көз ашқалы қанықпын. Бір туар ақынысыз халықтың. Қайта келіп осыздарда тербетші Кускейде осыздардан жалықтым. Мұқағали поэзия саңлағы, өлеңдері ән жырдың шаңырағы. Орындалса әндерім жаным жылып, нұрға оранған жүрегім жадырады. Алай-дүлей сезімің аласұрды. Арнасынан тасып барасылды. Алатаудай көретін жанашырды, ақиығым жаралғанған дарасырды. Даратылға, ұлы шайыр бір өрен, жырларына сүйіп жатқан бар әлем. Тарихымен тамырында ұлылық орнып тұрап Мұқағали бір өлең. Мұқағали Мақатаевқа арнау. Қазағыма бұйырғаны дәл осы ақын, жырларыма мақтап әркез қосамын. Мұқағали ағамыздай аяулы, өмір сүрген уақыттары таяулы. Ақындармен әлеміме шуақ нұры тарайды, әлемізге таң қақтыра қарайды. Мұқағали ағамыз әйгілі ақын, поэзия секілді әнге жақын. Кітабы бар аққудың қанатындай, сол аққу көкке қанат жаятындай. Қазақтың атын көкке шығаратын елімнің ақындары бар ғой сондай. Ақпанның 9-ында дүниеге келген сұм соғыс кезеңінде өмір сүрген. Мақатаев әкесі қайтыс болып, анасына қамқор болып әркез жүрген. Мұқағали Мақатаевтың ес салуы бойынша кітапханамен байланыс жобасы бойынша оқу құштар жобасында сайыс өтті, қаламгер сынағатты. Ол екі топ арасында сайыс болды. Екі топтың ішінде бақ шабама дей отыра, екі топтың ішінде бірінші топ қана жеңіске жетті. Жеңістеріңіз құтты болсын.